Hakta vegan kayta koldansıqa engizildi. Ұлттық сараптама орталығы бүгін бұл дәріден ешқандай қауіп жоқ деген қорытынды шығарды. Құрамына автовеген қосылған дәріні еккен соң Ақтөбенің үш бірдей тұрғыны қайтыс болған еді. Осы қайғылы жағдайдан кейін аталмыш дәріге еліміз бойынша тыйым салынып, қолданудан алынып тасталған болатын. Бірақ зерттеу нәтижесінде мамандар автовегеннің науқастар өліміне қатысы жоқ деген шешім шығарған. Ақтөбеде үш бірдей науқастың өлімінен соң бұл препараттың сапасына күмәнмен қараған. Марқұмның жақындары мен дәрігерлер дабыл қаққан. Ардынша министрлік еліміз бойынша Ақтавиген дәрісін қолдануға қатаң тыйым салып, ал дәріні тексеруге жіберген еді. Сараптама қорытындысы бойынша мамандар Ақтавигеннің қолдану мерзімінің өтпегендігін анықтаған. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы бастығының орынбасары Әсет Қалиевтің айтуынша, қайтыс болған әйелдердің үшеуі де жүректерінде ақау болған және негізгі дерттерінен көз жұмған. Ауруханада ем қабылдаған 84 жастағы тұрғының кардиологияда бірнеше жыл бойы тіркеуде тұрғаны белгілі болған. Сондай-ақ сот медициналық сараптамасы қайтыс болған тағы бір әйелдің жүрегінде өзгерістер болғанын көрсетті. Ақтөбе облысында нөмірі 3-ші қалалық емханада күндізгі стационарда емделген 3 әйел адамның өліміне Ақтавиген дәрісі себеп болды деген мәлімет дәлелденген жоқ. Біздер ұлттық дәрілік заттарды тексеру ұлттық орталығының сараптамасының қорытындысын алдық. Бұл қорытындысы бойынша Ақтавиген құрамында ешқандай улы заттар жоқ. Олар сапасы бойынша халықаралық стандарттарға сай және қолдануға қауіпсіз екендігі туралы қорытынды берді.